Шахар төрінде Қызылжар Music Fest 2023 фестивалі. Араға бір жыл салып, облыс орталығында өткізгелі тұрған халықаралық шараның бүгін шымылдығы ашылмақ. Бас таланға жерлестеріміз біртіндеп жиналуда. Ал оған дейін бүгінгі бағдарламамен танысайық. Бүгінгі біздің фестивалімен сөзінің бастауын этномузыкамен алып жатыр. Басталып жатыр. Биылғы фестивалдің өзінің бір ерекшелігі ол бұл бағдарламаға біздің этномузыканы қосқанымыз. Фестиваліміз 5 күн бойы біздің басталғанда өткізіледі. Күндерікті сағат 20:00-ден 23:00-ге дейін қатысып отырған шетелден келген қонақтарымыз Хакасия республикасынан, Тыва республикасынан, Италиядан келетін бір әншілеріміз бар. Сонымен қатар осы еліміздің басқа да облыстардан қатысып отыр. Фестивальда шамамен 350-ден аса қатысушы жалпы шақырылды. Замай Астана қаласының 25 жылдығы аясында ұйымдастырылған фестиваль да басталып кетті. Шара барысында облыс әкімінің орынбасары Сәтжан Абылалиев тұрғындарды мерекемен құттықтады. Әлемнің үздік өнерпаздары мен еліміздің талантты әншілері жиылған жұртқа рухани азық сыйлайды ғой деп сенеміз. 5 күнге созылатын фестиваль шын мәнінде ел мен жерді біріктіріп, алыс пен жақынды байланыстырған өнер тойы деп есептеуге болады. Құрметті қауым, өңірімізге келген абыройлы қонақтарға облыс басшылығы және өзіміздің атымыздан ризашылығымызды білдіріп, шығармашылық шабыт тілейміз. Жергілікті әрқисса фольклорлық ансамблі, Абай және Шығыс Қазақстан облыстарынан келген бабалар сазы мен Барқытбел этнофольклорлық ансамбльдері, сондай ақ өзге мемлекеттен келген өнерпаздар, тыңдаушылардың назарына құлақтың құрышын қандырар ән мен музыкалық аспаптардан шырқалған әуендер ұсынылды. Шырқалған ән мен аспаптармен ойналған әуендерден бөлек көрермендер би де тамашалады. Біреулері концерт тыңдаса, келесілері қолөнершілердің көрмесін тамашалап жатыр. Мына киіз үйдің ішінде ұлттық бұйымдар ұсынылған. Үмітжан Шахмұратова жұбайымен келіп отыр. Олар өзге облыста тұратын туыстарының жасаған көздің жауын алар туындыларына келіпті. Біз осы немен айналысатымыз, 20 жылдай емес айналысамыз. Мына бұрынғы қазақтан келе жатқан қазақтың дәстүрі, соны жаңартайық деп, соны көрсетейік деп. Мынау кәдімгі қазақтың бұрын келген астауы, мынау бүркіт. Бүркіт соның несін неткен астау, бұған плов, палау салуға болады, мынау қойдың басын салуға болады мекен. Мынау сыбызғы. Бұрынғы келе жатқан былай іске бүйтіп нетіп тісің арасына салып тұрып мынаны былай ойнайды. Қамыстан жасалған. Өзіміз жасамаймыз, біз заказ береміз, біздің туыстар жасайды оңтүстікті. Иә, если болса сатамыз. Ауа райы концертке шақырып тұрғандай қолайлы. Басталанға жиналған жұрттың қарасы қалың. Этномузыканы сүйіп тыңдайтын жандар жиналыпты. Фольклор, халық музыкасы өте жақсы, ұнайды өзіме. Сондықтан мен бүгін үлкен апамда келіп осы концертті тамашалап отырмыз. Астана күніне арналған 25 жылдығына. Өте жақсы. Астананың 25 жылдығы қайырлы құтты болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мына концерт жақсы өтіп жатыр. Қуаныштымын концертке келгеніме.
Алла тағала осы жақсылық болсын. Астананың 25 жылдығына орай бүгін 5 мен 19 шілде аралығында өткізіп жатқан концертіміз, музыкалық фест музыка дейміз, осы қызылжарда өтіп жатқанына тағы да біз қуаныштымыз. Әрине мен енді келіп атсам да, әрине де міне жаңа біздің Ақан Сері атындағы облыстық филармонияның әртістерін көріп көңілім көншіп отыр, қуанып отырмыз. Және де сырттан келген біздің қонақтарымыз бар екен, меймандарымыз. Жоспарлап қойдым, күнде сағат 8-де нөмірде болатын осы концертке қатысам деп ойлаймын. Құрметтеп халқым отырса, ән саламын жаңаша, тоқтатып жүргеннен соң ән салмайтын қалайша. Самал Жүнісова, Вадим Мударисов, МТРК.